Шымкентте соңғы 2 күнде көшеде жүріп жарақат алғандардың саны 200 адамға жетті. Әсіресе көктайғақта шығылғандар көп. Өйткені бүкіл қыс мезгілінде жауатын қар қаланы бір тәулік ішінде басып қалған. Сынап бағаны 30 градусқа дейін төмендеп, аяз күшейді. Мән-жайды аймақтағы әріптесіміз хабарлайды. Шымкентте бір тәулікте жауған ақ ұлпаның қалыңдығы 30 сантиметрден асты. Коммуналдық сала әлі де шаһарды аққар көк мұздан аршып үлгер алмай жатыр. Салдарынан соңғы 2 күннің ішінде көктайғақта жығылғандар көбейіп, аурухананың жарақат бөлімінен бірақ шықты. Шымкентке Қазығұрт ауданынан қонаққа келген Байбосын Ыбыраев мұз үстінде жығылып төсекке таңылды. 68 жастағы қария нөмірі 1-ші қалалық клиникалық ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің тексеруінен кейін тобығын сындырып алғаны белгілі болды. Ақ халаттылар оң аяғына гипс таңып берді. Сынғанда естің алдында жүгіріп шықтым. Сол қар аралас алдында жаңбыр жауды ғой. Мұз болып қалған. Жүгіріп түсіп бара тұрып тепсектен құлап. Сөйірді отырып қалдым, болды басын. Аяқты енді күтесің дейді. Қар құрсауында қалған шаһар көшелерін тазартып, мұзғатқан жолды аршуға жұмыс күші жетіспей жатыр. Сондықтан кептелген көлік қарасы көп. Ал жаяу жүргіншілер коммуналдық саланың қысқа дайын болмағанын айтады. Адамдар құлап жатыр, машиналар тығылып жатыр. Дайындалмаған ба, тазаланбаған ешқандай. Өтірік-өтірік әшін центральный көшем бар, істеп қойды, қалған көшем бар, тазаланбайды. Әсіресе подъемдарым бар, тазаланбайды. Көңілім толмайды 100%. Бірақ енді қолдарынан келгенше тазалап отыр олар да. Мен өз басым көрмедім ондай адамдарды құлап атқан, неғып атқан. Бірақ анда көше көрініп тұр ғой, мұз екенін бәрі. Соңғы 2 тәулікте көктайғаққа жығылып, дәрігерлердің көмегіне жүгінген адам көп. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, аурухананың жарақат бөліміне 179 адам қаралған. 10 адамға шұғыл операция жасалып, палатаға жатқызылған. Олар сан сүйегінің сынуы мен бас миының шайқалуы және кеуде қуысының зақымдануына шағымданған. Ауа райының өзгеруіне байланысты науқастар саны ұлғая түсуде, жарақат таю, құлау тайғанақтың салдарынан болып жатқан жағдайларда. Сондықтан Шымкент қаласының тұрғындары мен қонақтарына өз-өзін сақтану шарттарын ұстанғаны дұрыс деп ойлаймыз. Қала билігі қар құрсауында қалған шаһарды тазалауда шұғыл әрекет ете алмаған коммуналдық салаға ескерту жасады. Десе де қала сыртына тонналаған ақ ұлпа шығарылды. Ал еріктілер жұмыс күші жетіспей жатқан дамылсыз топқа ыстық тамақ таратып қолдау көрсетіп жүр. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкент.